25 маусым 2025 жыл, Саяхат аялдамасы. Иә, сол баяғы қалпы, ешқандай өзгеріс жоқ. Аялдама, қазір автобустар кетіп қалды. Қазір, міне, как раз керек көрсетемін қазір. Міне, жолдың ортасына тоқтайды өстіп. Бағана мен ортасына тоқтаған, мына жерде бір автобус, ана жерде бір автобус, ортасына тоқтап, айланып шықтым. Қолымда телефон қоя салдым. Міне, көрдіңіздер ма? Өйткені сыймайды автобустар. Аялдама не емес қой, ну, мынандай үлкен не, анау на большой поток транспорта дейді ғой, соған не рассчитан, не қылмаған. Ой, ол қазақша бітіп қалады өстіп. Қысқасы, мынау автобустар сыймайды да, сол амалдың жоғынан ортасында тұрады жолдың. Көрдің ба? Міне, сол күймен ештеңе өзгермеген. Жасай ма екен, жасамай ма екен? Енді осыны бір арыз жазып, қолға алу керек сияқты. Сен қарамайсың, мына қара, ана жақтан автобус келді, мына жерден кісі түсті. Алматы қаласының әкімдігі, тағы айту керек болды сіздерге, мына мәселені көтеріп, қолға алуларыңыз керек.